Хайрлы кеш, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Соғысқа қатысқанмен тең, әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры пандемиямен күресте инфекция жұқтырған дәрігерлердің тізімін жасап жатыр. Мүмкіндіктері шегін кеңітуге көмектесіп жатыр. Талдықорғандағы асар оңалту орталығына портал арқылы ел аймақтарынан кеп, ем алушылар көбейді. Ауыл ел бесігі жобасы жұмыс үстінде. Көксу ауданында дене шынықтыру сауықтыру орталығы салынып жатыр. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Алматы облысында өткен Қазақстан қарулы күштерінің тарихында алғаш рет кешенді бітімгершілік оқу-жаттығу жиынына қатысты. Жоғары бас қолбасшыға оқу орталығының командалық пунктінде бітімгершілік полкының жұмысы туралы баяндалды. Сондай ақ Қазақстандық бітімгершілік полкіне жүктелген міндеттерді орындаудың жалпы алгоритмі туралы ақпарат берілді. Президентке бітімгершілік базасының үлгісі таныстырылды. Мемлекет басшысы оқу орталығының инженерлік, лингвистикалық, тактикалық және медициналық сыныптарын аралап көрді. Оқу-жаттығу жиыны барысында бітімгершілік контингентінің гуманитарлық жүк тиелген колоннаны алып жүру кезіндегі сәрекеттері пысықталды. Жоғары бас қолбасшы оқу-жаттығулар аяқталғаннан кейін әскери қызметкерлердің алдынан сөз сөйледі. Мемлекет басшысы Қазақстанның заманауи армиясы ұлы даланың ержүрек батырларының даңқы мен әскери дәстүрлерін мұраға алғанын атап өтіп, әрдай мұны естен ұстау керектігін ескертті. Сержанттар мен сарбаздар, сіздерге ең қасиетті борыш жүктелген. Өйткені отан қорғаудан артық міндет жоқ. Армия мемлекеттің берік қорғаны. Бүгінгі әскер байрақты батыр бабалардың ұрпағы. Осыны ешқашан ұмытпаған жөн. Пандемия жарияланғаннан бері елімізде 12830 медицина қызметкері инфекция жұқтырған. Оның ішінде кәсіптік қызметті жүзеге асыру кезінде COVID және пневмониямен сырқаттанушылар бойынша 8442 өтінім келіп түскен. Өңірлік деңгейде өтінімдердің 68% расталған. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры төрағасы Болат Төкежановтың айтуынша, үстемақы алушылардың тізімі 15 қазанда дайын болады. Денсаулық сақтау министрлігі өкілдері өңірлік комиссиялары өтемақы алушылардың тізімін жасап жатыр. Тізім дайын болғанда медициналық сақтандыру қоры ай сайынғы осы ақшаны беруге кірісет деген. Наурыз бен тамыз аралығында COVID-пен күрескен дәрігерлерге үстемақы төлеу үшін үкіметтен 73,7 миллиард теңге ақша бөлінген. Осы жылдың соңына дейін медицина қызметкерлеріне үстемақы ақы төлеу үшін қаржыландыру қажеттілігінің болжамды есептеулерін жүргізді. Қаржы қаражатына алдын ала қажеттілік шамамен 135 миллиард теңгені құрайды. Қор пандемияның күрделі жағдайындағы алдыңғы қатарда тұрған әріптестерімізге үстемақыларды уақытылы және желдер төлеу бойынша өз жұмысын жалғастыратын атап өткім келеді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев коронавирустан қайтыс болған дәрігердің отбасына тексеру жүргізілместен төлемақы берілсін деген тапсырма берді. Себебі аурудан көз жұмған 182 дәрігердің 37-сінің отбасына ғана өтемақы төленген. По моему поручению на выплаты во втором полугодии выделено более 150. Менің тапсырмаммен екінші жарты жылдықта төлемақыға 150 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Дегенмен төлемақы мен сақтандыру төлемін алуға әлі күнге дейін бюрократиялық кедергілер жасалып жатыр. Медицина қызметкерлері өздеріне тиесілі ақшаны өтініп сұрап алуға тиісті емес. Үкіметке ешқандай тексеріс жүргізбестен қайтыс болған медицина қызметкерлерінің отбасына тиесілі барлық төлемақыны төлеуді тапсырамын. Сондай-ақ олардың қызмет барысында ауру жұқтырып алғаны дәлелденген жағдайда қысқа мерзімнің ішінде төлемақы төленуі тиіс.
Мемлекет башысы коронавирус індетінің екінші кезеңіне дайындықты пысықтау барысында әуежайлар мен темір жолдардағы өткізу бекеттерін қатаң бақылауды тапсырды. Шетелге барып демалып кеп жатқан отандастардың саны азаймай тұр. Ресми өкіл Бағдат Қожахметовтің айтуынша, шетелден келген жолаушылар үшін қатаң шектеу шаралары 6 қазаннан бастап күшінен. Тек бірінші күннің өзінде шетелден келген 484 жолаушының ПТР-тест анықтамасы болмаған. Оның ішінде консулдар да бар. Для въезда в Казахстан. 6 қазаннан бастап Қазақстанға шетелден келетіндер коронавируспен ауырмайтыны, ПТР-тестпен дәлелденген анықтама әкелуі керек деген шешім қабылданған. Мұндай анықтамасы жоқтар 2 тәулікке карантиндік стационарға жатқызылады. Бірінші тәулік ішінде Нұр-Сұлтан қаласына 510 жолаушы ұшып келді. Оның 177-сі карантинге жатқызылды. Алматыға ұшып келген 1228 жолаушының 278-і анықтамасыз келген. Оларда карантинге жатқызылды. Атырау қаласына ұшып келген 28 адам карантиндік стационарға жатқызылды. Сонымен бірінші тәулік ішінде елімізге 1912 жолаушы ұшып келсе, 1428-інде коронавируспен ауырмайтыны туралы анықтама болса, 484 жолаушыда ондай анықтама болмаған. Жыл соңына дейін ПТР-тесттердің саны көбейет, бірақ оның бағасының қандай болатыны әзірге белгісіз. Ал бетперделердің бағасы о бастағыдан 2 есеге азайған. Жағдай тұрақталып келеді десе де, күні кеше 92 адамнан COVID анықталып, бір адам қайтыс болған. Егер тұрғындар тәртіпке бағынбайтын болса, онда қатаң карантин ережелері қайта енгізілуі мүмкін. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр-Сұлтан. Талдықорғандағы мәдениет нысандарының жұмысы қайта жанданды. Облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли шаһардағы бірнеше мекеме жұмысын көріп қайтты. Алғашқы аралағаны Мұхамеджан Тынышбаев атындағы тарихи өлкетану музейі. Мұнда тас ғасырынан бастап Ұлы Отан соғысына дейінгі 25 мыңнан аса құнды экспонат бар. Бірақ соңғы жылдары соны көрер көз жоқ. Адамдар қызығушылығы азайған, дейді мекеме басшысы. Әкім орынбасары сондай-ақ бұрынғы Бекен Римов атындағы драма театрында болды. Қазір бұл жерде облыстық Сүйінбай Аронұл атындағы филармония жайғасқан. Ғимарат атымен де затымен де өзгеріп жатыр. Қосымша орындар декорация алынып толықтырылуда. Ал Сәкен Сейфуллин атындағы Әмбебап кітапханасы толық режимде жұмыс істеп жатыр. Кітап қоры 164 мың, қызметкерлері де мықты. Кітапхана ұжымы өткен жылы республикалық байқауда бірінші орынды да жеңіп алған. Десе де карантин салдарынан келушілер саны қысқарған, күніне 20 адамға жетер жетпес. Рустам Әли барлық нысан басшыларына халық қызығушылығын оятып, адам тарту жағынан бірер кеңесін берді. Заман талабына, уақыт талабына сай, карантинге де сай, біз жаңа әлеуметтік желілерде, интернетте біздің жастарымыз бар молшылық жерде, сол жаңа әр мекемеде жергілікті жаңа штатынан бір азаматты қарастырып, соны бекітіп, жаңа технологияларды игеріп, жарнамалау мәселесін бірінші орынға қойып отырмыз. Карантинге қарамастан бар жақта ақпараттандыру мәселелері бол керек. Облыс әкімінің қолдауымен барлық мекемелерге штат, қаражат және материалдық техникалық база берілген. Мемлекеттік қызметтегі ашықтық, жариялылық, сыбайлас жемқорлық біз үшін жат. Республикалық акция аясында өңірдегі мемлекеттік мекеме басшылары еңбек ақыларының көлемін көрсетуде. Алғашқының бірі болып Нұр Отан партиясы Талдықорған қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасары ай сайынғы табысын жариялады. Еңбек ақысы 172 мың теңге. Ал облыстық архивтер және құжаттама басқармасы басшысы 189 мың теңге. Ішкі саясат басқармасының басшысы Ғалиасқар Сарбаев болса 182 500 теңге айлық алады. Спорт басқармасының басшысы Нұрбақыт Теңізбаевтың табысы 167 000. Еңбек ақыларын жариялаған шенеуніктер арасында да ең жоғарғы айлық еңбек инспекциясы басқармасының бастығы алады. Табыс көлемі 235 700 теңге. Айта кетейік, аталу науқан Қазақстан Республикасы президенті жолдауындағы мемлекеттік органдардың ашықтығы мен қол жетімділігін іске асыру шеңберінде ұйымдастырылған. Әкімдер және де басқарма басшылары өздерінің адалдыққа, парасаттылыққа және ашықтыққа шақырады. Акция 9 желтоқсан халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күніне дейін созылады. Бұл ерікті акция болып саналады. Бұл басқарма басшылары болсын, әкімдер болсын, өз ерікмен бұл акцияға қатыса алады.
Талдықорғанда коронавирус пневмониясын ерте және нақты анықтайтын жасанды интеллект жүйесі іске қосылды. Аталмыш аппарат қалалық көпсалалы ауруханаға өткен жылы қойылған. Осы күнге дейін қондырғы онкологиялық сырқатты анықтау үшін қолданылып келген. Енді ол коронавирусты анықтау үшін пайдаланылады. Жүйе облыстағы 17 мекемеде цифрлық негізде байланыстырылған. Таяу арада қондырғыға тағы 6 мекеме қосылмақшы. Мамандар жасанды интеллект бойынша тексеру жүргізудің 4 түрлі артықшылы бар екенін айтады. Бірінші кезекте індетті ерте сатысында анықтау, екінші кадр тапшылығын шешу, үшінші цифрландыру әдісін пайдалану, ал соңғысы жасанды зердені пайдалана отырып, озық ғылыми жетістіктерді қолдану. Қазір бәрі цифрлық форматта жіберіліп жатыр. Бүткіл 17 мекеме қазір цифрлық форматта болғаннан кейін анықтамасы көбейді. Сосын жасанды интеллект Алматы облысында 2019 жылдан бастап жасанды интеллект рак легкий, рак молочной железы, соны жасанды интеллект табады. Сонан мысалы қазір системаның өзі 60%-дан көп тауып жатыр. Планымызда енді бұйырса бір 6-7 мекемені қостырамыз. Сонда 100%-ға уже жақындаймыз. Арбаға таңылған жандардың жүріп кетуіне мүмкіндік. Талдықорғандағы Асар оңалту орталығында порталмен ем алуға болады. Қазір бұл ұйым еліміздің түкпір-түкпірінен келген азаматтарды оңалтып жатыр. Кенжехан Мусырәлиев Түркістан облысы Мақтарал ауылдық округінде туған. 2017 жылы жол апатына түсіп, аяғын зақымдайды. Нұрсұлтан қаласында ота жасатып, Ташкентте ем алды. Қазір Талдықорғандағы Асар оңалту орталығында порталмен оңалтудан өтіп жатыр. Жалпы ол бұл ұйым жайлы әлеуметтік желіден біліпті. Биыл екінші рет келіп тұр. Алған емім сеп болды дейді. Бірінші келгенде қазынықпен келіп, қазір таяқпен, бір таяқты тастап, соған үйреніп жатырмыз. Азаннан кешке дейін осы жерде жаттығамыз. Массаж, ЛФК-сы бар, бәрі жағы, аяққа тұрудың бәрі осы жерде нелері бар. Жақсы бұл жерде, бәрі ыңғайлы. Басты мақсат арбаға таңылған және қимыл қозғалысы шектелген жандарды аяқтан тік тұрғызу. Ол үшін мұнда екі терапевт дәрігер, реабилитатолог, медбике мен дәрігерлердің көмекшілері қызмет көрсетеді. Заманауи 30 жаттығу құрылғысы да қойылған. Мамандар келген әр адамның диагнозымен танысып, тиісті ем-дом тағайындайды. Жалпы Асар оңалту орталығы порталмен қабылдауды биыл шілдеде бастаған. Бұл елдегі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы жүзеге асырылды. Жаңа бағдарламамен орталықта 20 адам оңалтудан өткен. Бізге портал арқылы жүргенде 21 күнге жүреді. Мен енді осындай жағдайда болғаннан кейін өзім толық бір айға толтырып беремін. Өткенде мен өте түсінем, бұл реабилитация бір айда өте аз, көп уақыт қажет ететін. Сондықтан біз толық бір айын толтырып береміз. Бізге звандап, консультацияны алып, диагнозды айтып, біз өзіміз приглашениясын жазып, қандай анализдерін тапсыру керек, қағазын жібере аламыз. Асар оңалту орталығы алдағы уақытта осы ғимаратқа көшпек. Мекеме аумағы 670 шаршы метрді құрайды. Елдос Баялшыбаевтың айтуынша, мұнда тәулігіне 100 адамды қабылдауға қауқарлы. Елдос Баялшыбаев жаңа ғимаратты өз қаражатына салып жатыр. Айтуынша, алғашқы кезеңде мекеменің бірінші қабатын салып, іске қоспақ. Қол ашық жомарт жандардан қолдау тапса, екінші қабатын да көтермек. Мүмкіндігі шектеулі жандарға үміт сыйлаған нысанды кеңейту, олардың өмірге деген құштарлығын арттырады деген сенімде. Мадина Берқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Әлемнен бірер ақпар, 67 миллион жыл бұрын өмір сүрген тиранозаврдың қаңқасы аукционға қойылды. Ал әлем ғалымдары айға қала салудың жолын тапты. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Жер бетінде шамамен 67 миллион жыл бұрын өмір сүрген тиранозаврдың қаңқасы сатылымға қойылды. Стен есімді қосаяқты жануар аукционда 31 миллион 847 мың долларға сатылып, әлемдік рекорд орнатты. Бұл 188 сүйектен тұратын ең толық және жақсы сақталған қаңқалардың бірі. Прагметрі 1987 жылы әуесқой палеотолог Стен Секрисінің оңтүстік Докатадағы қазба жұмыстары кезінде табылған. Сарапшылардың пікірінше оның салмағы 7-8 тонна. Бұл африкалық пілден екі есе үлкен. Ал азу тістерінің ұзындығы 27 сантиметрден асады.
Әлем ғалымдары айға қаласаудың жолын тапты. Бұл туралы Жапонияның радиологиялық зерттеулер институтының ғалымы Сатоси Кадайра хабарлайды. Сарапшылардың айтуынша, вертикал лава туннельдері арқылы жер серігінде адамдардың тіпті қалалардың ұзақ уақыт тұруы үшін вазалар салуға болады. Мұндай лава түнектерінің ені кемінде 100 метр және тереңдігі 50 шақырым болатынын айтады. Олар елді мекендерді радиация мен метеориттерден қорғайды. Кариб теңізі елдері дауылға алдын-ала қамдануда. Табиғаттың тосын мінезінен Мексика мен Куба дельта бұрқасын боранына дайындық үстінде. Атлант мұхитында пайда болған дүлей желдің екпіні күшейіп, Саппир-Симпсон межесі бойынша 4-ші дәрежеге дейін көтерілген. Жылдамдығы сағатына 230 шақырымға жетеді. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Жетісу тарландары айбын республикалық әскери патриоттық жастар жиынына қатысып жатыр. Олар әскери сайыста Алматы облысының намысын қорғайды. Алғаш онлайн режимде өтетін әскери ойынның ерекшелігін тілшіміз тарқатсын. Норматив номер 12. Үздіпей! Әскери патриоттық айбын сайысында биыл 39 команда бақсын айт. Бұл онлайн әскери жиынға елдегі 500-ден аса жасылан тәрбиеленушілері қатысып жатыр. Алматы облысының Жетісу тарландары құрамасында 10 ұл мен 5 қыз бар. Біз осы күнге дейін бір ай бойы жарысқа дайындалып келдік. Және де күннен күнге біздің нәтижелеріміз арта түсуде. Осы бір ай ішінде біз үш конкурсты, яғни аяқтаған болатынбыз. Осы алда біздің көптеген автомат шашу, қорғаныс кендерін кию, бёрпи, яғни пресс, турник сияқты жарыстарымыз қалды. Осы жарысқа, яғни қызу дайындала түсудеміз. Сол себептен де бізді қолдауларыңызды сұраймыз. Сайыста жас жеткіншектер әскери қолданбалы спорт пен робототехника бойынша 8 кезеңнен өтеді. Үздіктері анықталады. Айбын жұлдызы, айбын дарыны сынды марапатқа ие болады. Қазіргі таңда балалар бір айдан астам уақытта, осы 42 айынан бастап, дайындықтан толық мәнде өткізуде. Және де алдағы жарысты үлкен-үлкен жетістіктерге жетеміз деген ойдамыз. Себебі біздің команда 2017 жылы халықаралық айбын 2017 жылғы жарысында бірінші орынды иемденген болатынбыз. Былтырғы жылы 2019 жылы жалпы командалық есепте 4-ші орынға тұрақтанған болатынбыз. Биылғы жылда бір жоғары жетістіктерге жетеміз деген ойдамыз. Әскери патриоттық жиынның биылғы ерекшелігі сол. Алғаш рет онлайн форматта өтетіндігі. Екі ай көлемінде жалғасады. Қарашада аяқталады. Еске сала кетейік, айбын мобильдік қосымшасы арқылы кез келген адам жарысты тікелей бақылай алады. Меруерт Қыдырбайқызы, Руслан Нұрмұхамбетов, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. 7 тонна спирт сақталған астыртын цех әшкерленді. Заңсыз алкоголь өнімін сату дерегі Қарасай ауданда тіркелген. Ол туралы облыстық экономикалық тергеу департаменті мамандары мәлімдеп отыр. Сала қызметкерлері тексеру кезінде қоймадан спирт иісі бар түссіз сұйықтық сақталған 1000 литрлік 6 ыдыс, 5 литрлік 141 құтыны тәркілеген. Тағы 5 қапшық қақпақ пен бөліп құю құралдары табылды. Қазір осы іске қатысты сот алды тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Спортты сергеткен жеткіншектер үшін Ақжолтай хабар Талғар ауданындағы 3 спорт мектебіне 5 су жаңа автокөлік берілді. 17 орындық шағын автобус кілтін білім ошақтары басшыларына аудан әкімі үлестірді. Серікжан Ерекешев көп қуанышымен құттықтап, жас спортшыларға алдағы сайыстарда сәттілік тіледі. Шәкірттер елгіне берілген шағын автобустар заманауи, ішінде бар қажеттілік қарастырылған. Жалпы қазіргі таңда аудан халқының 9.1% салауатты өмір салтын ұстанған. Сондай ақ жастардың бос уақытын тиімді пайдалану мақсатында 242 спорттық нысан қызмет көрсетіп отыр. Аудан жасөспірімдері, оның ішінде спортшыларымыз жақсы нәтижелермен қуантып келеді. Елдегі мына індетке қарамастан жаттығулар тоқтаған жоқ. Бүгінгі жасаған тарту осындай қолдаудың арқасында бұдан да биік шыңдарға жетеді деп сенім білдіремін. Ай сайын жан жаққа, басқа қала, аудандарға, жарыстарға барып жатады. Енді бүгінгі беріліп отырған жаңа көліктер арқылы ыңғайлы, бастысы қауіпсіз жетеді. Ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы аясында өңірде тағы бір ірі жоба жүзеге аспақ. Жақын күндері Көксу ауданында дене шынықтыру сауықтыру кешені пайдалануға беріледі. Қазір құрылыс жұмыстары аяқталып қалды. Типтік спорттық орталығы бұл аймақта тұңғыш рет салынып, ел игілігіне берілмек.
Дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылыс жұмыстарына 673 миллион теңгеден аса қаражат бөлінген. Мердігер алматылық Эспа Нефт компаниясы. Еңбекке 30 адам тартылған, барлығы да жергілікті тұрғындар. 3 техника жұмылдырылыпты. Құрылыс заттарының дені де отандық өнім. Қазір күні жоспарланған жұмыстың 90% аяқталған. Үлкен зал орналасқан блогымыз 48-де 21 метр. Екінші блогымыз 54-те 21 метр. Ортадағы блогымыз 18 метрде 24 метрде болады көлем жағынан. Жоба бойынша келіп, барлығы сол жобаға сәйкес істелініп жатыр. Спорт ғимаратының көлемі 2600 шаршы метр, 3 бөліктен тұрады. Оның алғашқысы әрі ең үлкені ойын түрлеріне арналған зәулім зал. Мұнда волейбол, баскетбол, шағын футбол, гандболдан жарыстар өткізуге болады. Сонымен қатар 180 орындықты көрермендерге лайықталған трибунасы бар. Екінші блокта бокс залы орналасқан, ені 12, ұзындығы 19 метр. Оның жанында осыған ұқсас тағы бір спорттық бөлме бар. Мұнда грек-рим, самбо, дзюдо, еркін және қазақ күресінің балуандары жаттығады. Мұнан бөлек кермеге тартылып, зілтемір көтеріп, жалпы дене дайындығын шыңдайтын зал да қарастырылыпты. Жуынатын бөлме мен киім ауыстыратын орын асхана да жобаға енген. Аудан бойынша бізде 118 спорттық нысан бар. Барлығы бұқаралық спортпен айналысам деуші спортшыларға жағдай барлығы жасалынған. Балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде 1255 бала спорттың 12 түрімен айналысады. Жасанды жартас өрмелеу бізде ол қарастылған, ол жаңағы үлкен залда бір бұрышына ол қарастылған болады. Жасанды жартас арқылы бізде Тритон бірлестігі бар, сол кісілер айналысады осы жерде. Яғни туризм дамыту барысында солар қатысады осында. Қазір күні ғимараттың едені мен қабырғаларын қалыпқа келтіріп, ауласын абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Сонымен қатар мұз айдынын құюға арналған алаң да салынады. Яғни бұл жерде қысқы спорт түрлері де дамитын болады. Атап айтар болсақ, жергілікті халықтың шайбалы хоккей, конькимен жүгіру, шорт-трекпен айналысуына мүмкіндік туады. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Қадірменді көрермен, бүгінге осы, келер күні амандықта, саулықта қауышайық.